Есмұратов Сәбит Борисұлы, экономика ғалымдарының докторы, ауыл шаруашылығы ғалымдарының кандидаты. 1949 жылы 2 қазанда Қостанай ауданының Жамбыл атындағы ұжымшарында туған. 1971 жылы Целиноград ауыл шаруашылығы институтының Қостанай филиалын бітірді. Аспирантураның күндізгі бөлімін бітіргеннен кейін Қазақ егіншілік ғылыми зерттеу институтында басында агроном, кейін кіші және аға ғылыми қызметкер лауазымдарында жұмыс істеді. 1986-2000 жылдары Қостанай ауыл шаруашылығы институтының доценті, деканның орынбасары, оқу ісі жөніндегі проректор, Қостанай ғылыми өндірістік бірлестігінің бас директоры, Қостанай ауыл шаруашылығы институтының ректоры. 2001 жылдан бастап 2024 жылдың 19 қарашасына дейін Міржақып Дулатов атындағы Қостанай инженерлік экономикалық университетінің президенті. Сәбит Борисұлы Есмұратов 250-ден астам ғылыми және оқу әдістемелік жұмыстардың, оның ішінде жоғары оқу орындарына арналған оқулықтардың специализация и производственные типы сельскохозяйственных кооперативов Северного Казахстана монографиясының авторы. Ғылыми жұмыстарының негізгі бағыты топырақтың құнарлығын қалпына келтіру және арттыру. Ауыл шаруашылығының экономикасы, аграрлық өндірісті кооперациялау, егіншілік шаруашылығы өнімдерін өндірудің экологиялық таза технологиялары. Құрмет Ахмет Байтұрсынұлы атындағы ордендермен көптеген медальдармен марапатталған.